Шашымды алып бере қойшы тезірек. Қош келдіңіз. Аға, сіз дейтін біздің ауданның әкімі Жандос Құламов емессіз бе? Иә, сол мұң ғой. Қош келдіңіз, аға, қалайсыз? Рахмет, қош көрдік, аға. Қанша жерден депутат болсақ та қарапайымыз ғой, бірақ халқыма сенемін ғой. Аға, біз сізге сеніп жүрсек деген әзіл бар еді ғой. Мынау шашымды уақытылы қысқартып отырмасам тез өсіп кететіні бар да? Жалақларың сияқты ма? Түсінбедім. Не, жанын алайын ба деймін ғой мына. Иә, жанын қысқарту керек, тегіс емес сияқты ғой. Сәл ғана қысқартыңыз ба? Аха, мен жол тегіс болмаған соң шаштарыңыз қайдан тегіс болсын? Ей, не деген адамсың сен? Сәл ғана қысқарт дедім ғой мына. Құлағың естімейін өзі? Білмеймін ғой, біреулер құлақтан түйіп-түйіп естімейтін дәрежеге жетіп қалдық қой. Тоқташ, болды. Ауыстырыңдаршы мастерді, ұнамайды сенің жұмысың маған, ұнамайды. Ну, ұнамаса төршін күтесіз. Қалай сонда, түсінбедім сен. Енді сіздің жұмысыңыз ұнамаса бірден ауыстырып жібермей дұрыс па? Төршін келесі сайлауды күтеміз ғой. Қойшы айналып, көз сөйлейді екенсің сен, қойшы, болды. Кеттім мен. Кете беріңіз. Мен арқамда депутат болып, маған келіп айғайлайды өзімше. Сен бе не жұмысқа кіргізген? Енді мен оған сайлауға түскен кезде дауыс берген. Сонда ана Альфияның баласы тиын жұтып қойды ма не? Не дейсің? Әкесі әкім емес пе? Көрген істейді да. Жағы ештеңе қылмайды ол. Үлкен дәретпен шығып кетеді. Иә, жарайды жаным. Менде қазір обед уақыты. Аппетитім ұзасын. Жақсы, сау. Кешірім өтінем, уақытыңызды алғанымызға. Иә, айта беріңіз, тыңдап тұрмын. Дәрігер мен қызыма үйленуге ұсыныс жасағам. Мен ЗАГСқа бармайсың, маған не үшін келіпсің? Жоқ, түсініп тұрмын. Мен барлығы кинодағыдай ерекше болсын деп торттың ішіне сақина салғам. Қызым соны байқамай жеп қойды. Спагеттидің ішіне алқа салғам, оны да жеп қойды. Еттің ішіне сырға салғам, оны да байқамай жеп қойды. Немене қызың тамақ шайнамай жұта ма не? Енді ол қызға дереу операция жасау керек, ота жасау керек. Жо жоқ, ешқандай отаның керегі жоқ. Маған қызымды рентгенге түсіріп беріңіз. Ана отырған ресторанға 50 мың қарыз болып қалып едім. Сол суретін көрсетіп, қызым залогқа тастап кетсем жақсы болады. Рентген? Залог? Иә. Жақсы. Мені кейіңіз. Жақсы. Сау болыңыз. Иә. Құжаттарды 5 минуттан соң жіберем. Аха, жарайды. Сау болыңыз. Саламатсыздар ма, әріптесер? Тексеріс келді ма не? Жоқ. Енді бөгде адам келді ме? Жоқ. Енді? Бастығы ұйықтап жатыр. Жұмыс істеңдер, ой! Жұмыс! Көрдің ба? Оян кетсе, жұмыс беріп қоят. Мә, жаның қараш, Айя Лос-Анджелеста жүр.
Күшті. Мә? Сәуле Дубайға етіп қалған ғой. Осымен екінші рет бара жатыр. Жұрттарың күшті, керемет. Карина осымен үшінші рет Турцияға кетті. Жаным, біз неге екеуміз ешқайда ешқашан қыдырмаймыз? Қыдырамыз, қыдырамыз. Жүр, мен бірге барасың ба? Қайда? Қоқыс шығаруға. Жарайт, қазір тек ерінді бояп алайын. Иә, жаным, әрине сүйем сені. Үй, жаным. Сіз маған таңға ас тегін дегенсіз. Иә, дәл солай біздің қонақ үйде таңға ас тегін. Онда неге менен ақша сұрап тұр? Мүмкін емес. Қалай мүмкін емес? Мен жаңа таңым ақштым, менен ақша сұрап отыр. Сіз сағатқа қарадыңыз ба? Сіз таңға асты түсте ішіп отырсыз. Сондықтан бізде ақша алады. Даяшы. Даяшы. Я, сізге счет әкеле берейін бе? Жоқ. Администраторыңызды шақырыңыз. Саламатсыз ба? Қандай көмегім керек? Сіздің тағамдарыңыз өте дәмсіз әрі салқын. Сіз газдалған су, салат, десертке пирог алдыңыз. Иә. Қайсын жылып берейік? Счет әкеліп беріңіз. Міне счет. Бара беріңіздер. Жаңа жұмыстан келдің ба? Иә. Қазір тамақтайын болды. Мен жұмыстан тамақтанып алғам. Онда жақсы болды. Екеумізге сөйлесуіміз керек. Иә. Саған айтатын екі жаңалығым бар. Қайсынан бастайын, жақсысы или жаманы? Жаманнан баста. Жаманы екеуміздің ара қатынасымызды кішкене тоқтатып тұрған дұрыс сияқты. Жақсы жаңалық қой бұл. Мен жаманды айтсайшы. Сен естіп тұрсың ба? Иә. Екеумізге тоқтата тұрған дұрыс сияқты деймін. Енді жақсы жаңалық қой. Жаманды айтсайшы. Инстаграмнан шығып кеткенің не? Осы ма жаңалығың? Саламатсыз ба? Сәлем. Мынаны сатып алатын болдым. Аха. Құттықтаймыз. Сіз біздің дүкеніміздің 10,000-шы сатып алушысыз. Қойш! Е? Мына мен. Есіз. Мұна мен. Есіз, құттықтаймыз. Арнай сіз үшін бізде науқан бар. 10,000-шы сатып алушы, мұна күртешені 10,000 теңгеге алу керек. Сендер қуасыңдар ма не? Не ол? Мұна 3,000 теңгенің күртешесін 10,000-ға сатып алуым керек па не? Науқан шарты солай, орындауға тиесіз. Бас қамал жоқ.
Емі? Сау болыңыз. Сау болыңыз. Құттықтайын тағы да. Есің дұрыс па сенің? Не болды? 10 мың сатып алушыға 10 мың теңгеге сауда жаса деген жоқпын ғой, мен 10% жеңілді жаса дедім. Мен кешіріңізші, мен шатастырып алдым. Бірақ жарайсың ә? Өтпей тұрған үш мыңды күрткені 10 мың өткізіп жіберсің. Жарты ақша менікі. Жарайды. Ана шалбарды тоже 10 мыңға сатайыншы. Атың кім сенің айналайыншы? Әсел. Әсел? Әсел! Мына біздің артымызда қоқысқа тамақ тастайтын сендер ме? Біз. Қандай қызық адамсыңдар ә сендер ә? Бар, администратор шақыр бар. Кешіріңіз. Не кешіріңіз? Не кешіріңіз? Тамақтарың арасында шаш жүр. Қандай сұмдық, бір тазалық жоқ сендерде. Бастығың шақыр бар, бастығың шақыр. Кешіріңіз, мен сізге қазір түскі ас дайындап әкеліп берейін. Отыра тұрыңыз. Түскі ас дейсің бе? Онда сен бей, түскі асты да кешкі асты да бірге алып кел. Қайта-қайта келе беретін уақытым жоқ менің. Бар. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Бастықтарыңыз өзінде ме? Иә, өзінде. Ол кісі қатал ма? Жоқ. Ал сіз кім боласыз? Мен жұмысқа орналасуға келгем, қазір сұхбат болады. Жоқ, ол кісі қатал емес, бірақ көп сұрақ қояды. Әсіресе, сіз білмейтін нәрселерді сұрайды. Иә. Саламатсыз ба? Отырыңыз. Менің есім Азамат, мен Қазмұнайгаз компаниясының... Компьютермен жұмыс жасай аласыз ба? Иә. Кеңсе жұмыстарына қалайсыз, жақсысыз ба? Иә. Бүгіннен бастап жұмысқа кірісе берсеңіз болады. Рахмет, жақсы. Қалай өтті? Оңай тез, сен айтқан нәрселерді сұраған жоқ. Нені сұрады? Компьютер кеңсе жұмыстарын сұрады. Не? Кеңсе жұмысын бізде ешкім білмейді. Саламатсыз ба? Қандай шаш үлгісі керек? 91-дікіндей керек. 91-ға дес? Одан да Лұқпан жолдасыңдай етіп жаса. Ұнамайды маған Лұқпанның шашы. Шашын қысқартайын деген? Онда сәл қысқартып, Нұрлан Еспановтікіндей етіп жасайық. Қайдағы Нұрлан Еспанов, қайдағы Лұқпан, а? 91-дікіндей жасап берші? Жасай алмаймын мен 91. Неге? Боя бұт қалғанда? Былай жасайық. Орда тобындағы рэпер жігіт бар ғой, дәл сонда етейік. Ол ғанда? Тақырлатып тастаймыз. Кел. Жасамайым. Өзімді айтатын болсам, менің күйім күнің ешіп келеді, мен аямай соғады,
Ақша болса жоқ, жалақым 70 мың теңге. Үш балам бар. Күніге қарындары ашы, мен не істейім айтыңызшы. Мен сізді қатты түсінем ғой. Балаларыма қарны аш. Иә, менікі. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз ба? Дала кәдімгідей суық екен. Сіздерде не бар ма? Сыртынан құлтап кететін бөлме бар ма? Табуға болады, бірақ не үшін? Түсінесіз бе, менің ай кезбелігім бар еді. Түнде тұрып, орнымнан тұрып сөйлеп кететін әдетім бар. Иә. Онда табуға болады, сізге 303-ші бөлменің кілтін берейін. Бірақ көрпе не үшін жамылып алғансыз? Енді өз көрпем болмаса ұйықтай алмаймын. Жарайды, қазып беремін. Жаным, сен осында жүр екенсің ғой. Кешіріңіз, күйеуімнің айкезбелігі бар еді. Жүре ғой. Жаны, шар-шар. Саламатсыз ба, алатын болдым. Саламатсыз ба? Ардақ, қалайсың досым? Баха, қалай жағдай? Жақсы. Денсаулық қалай? Қайда жұмыс істеп жатсың? Жұмыс дегенде жұмыс жоқ. Бірақ анау қайнағам бар да, мұнай компаниясындағы бастық білесің ғой. Иә. Өзі жұмыс сұрасам баяғыда бастық қылып қоятын еді ол. Бірақ еркектік намыс бермей тұр да, сұрамай жүрмін содан. Енді дұрыс қой, енді қайын жұрттан ұят қой. Сол ғой. Әйтпесе тағы бір қайнағам бар. Мұнай компаниясы бар, жеке компаниялары бар. Өзін жұмыс сұрасам баяғыда жұмысқа кіргізетін еді. Намыс та іштей. Жібермейді да намыс. Істесем жұмыс көп, таныстар да көп қайын жұрт жақтан. Қайда намыс деген, жібермейді еркектік деген. Негіз, не жаңалық өз, бала шаға қайда тұрмасың? Бәрі жақсы. Қайнатамның үйінде сол. Әйелім жұмыста, енемнің пенсиясы бар. Мен сол бала бағып, тамақ пісіріп үйдемін ғой. Бірақ жұмыс сұраған жоқпын. Намыс жібермейді да, еркектік намыс деген. Дұрыс қой досым. Дұрыс. Негіз сен бар ғой досым. Намысшылсың ғой сен досым. Рахмет, намыс деген сұмдық қой. Мынан енемнің карточкасымен төлей салуға болады ғой? Болады әрине. Қайда барасың? Сосын әжетханаға бара бергенді қойшы. Кеп тұрсақ айтамыз дейін. Саламатсыздар ма? Не қалайсыздар? Донер алып келші маған. Сізге. Маған 5 бармақ болса болады. 5 бармақ бар, бірақ ұзақ дайындалады. Сол ұзақ дайындалғаны керек болып тұр ғой. Дұрыс. Жеп ал. 6 жылдан кейін бірақ жейсің енді. Не ғой аға? Бір адам құсап, ауылда құсап, қолымызбен тамақ шекші. Қазір шешсем қашайын деп тұрсың ғой сені? Қашпай маға. Нан ұрсын қашпай. Қазақ бұз ғой, астан үлкен емес бұз ғой. Байқай. Қайда? Қайда болғанда қолымыз жүк білікті. Тоқтай!